биоалуан түрлілік пен экожүйелік қызметтер жөніндегі үкіметаралық сарапшылар тобы соңғы жарты ғасырда жер шарының қалай өзгергені туралы толық есебін сұнды. Елу елдің 145 сарапшысы әзірлеген баяндамаға 310 қосалқы авторда атсалысқан екен. Баяндамада қазіргі таңда жануарлар мен өсімдіктердің 1 миллионға тарта түрі жойылып кетудің азақ алдында тұрған айтылады. Су флорасы мен фаунасындағы жағдайда мәз емес. Адамдар жыл сайын мұхит суына 300-400 тонна ауыр металдар мен токсинді қалдықтарды тастайды. Қазірдің өзінде әлемдік мұхитта жалпы ауданы 245 мың шаршы шақырымды алып жатқан 400-дей өлі аумақ тіркелген. Бұл көлемі жағынан Ұлыбританиядан да үлкен. Су өсімдіктерінің 40%-тен астамы су астындағы маржанды тастардың 33% және теңіз сүтқоректілерінің 1/3 де жойылып кетудің алдында тұр. Біздің экожүйенің биологиялық алуан түрлілігі қысқарып барады. Адамзаттың іс-әрекетінің кесірінен болған бұл жағдай адамдардың өздеріне қауіп төндіріп отыр. Дегенмен ғаламшарымыздың болашағын тұрақты қылу үшін әлі де мүмкіндігіміз бар, дейді баяндама авторлары. Бұл келеңсіз көріністі әлеуметтік, технологиялық және экономикалық бағдарламаларды түбегейлі өзгерту арқылы ғана тоқтатуға болады, дейді зерттеу авторлары. Адамның бір қызығы бала деген. Сәби сүйуді кейінге қалдырғысы келетін ер азаматтар жұбайы ғана емес, болашақ балаларының да денсаулығына қатер төндіреді екен. Еурокалерт сайтының жазуынша Радгер университетінің ғалымдары осындай тоқтамға келген. Әзірге 35-45 жас аралығындағы егде әкелік жас деп аталатын кезеңнің нақты анықтамасы жоқ. Зерттеу жұмыстары жасы 45-тен асқан ерлерде ұрықтандыру қабілеті төмендейтінін анықтады. Осының әсерімен түлік кезеңінде өмірлік серігінің жағдайы қиындап, гестационды диабет, преэклампсияға шалдығуы немесе сәбиін мерзімінен бұрын босануы мүмкін, дейді зерттеудің жетекші авторы Глория Бахман. Сонымен қатар әкесі егде тартқанда дүниеге келген балалар шала туылып жатады. Абгар шкаласы бойынша төмен нәтиже көрсетіп, дене салмағының аз болуы, сіңірі тартылып немесе жүрек ақауы секілді туа бітті дертке шалдығуы мүмкін. Бұл балалар есейген кезде де денсаулығы нашарлайды, тіпті онкологиялық ауруларға, психикалық және когнитивті ақаулар мен аутизм дертіне тап болуы ықтимал. Бахман мұны кәріліктің белгісімен байланыстырады, өйткені шау тартқан ағзадағы тестостерон деңгейі төмендеп, ұрықтың да сапасы нашарлайды екен. Егер жігіттер ұрпақ сүюді кейінге қалдырып жатса, онда 35 жасқа толғанша, әрі кеткенде 45 жасқа дейін ұрығын банкке тапсыруы тиіс. Сонда ғана ана мен баланың денсаулығына төнер қатер төмен дейді екен. Дизельді қозғалтқыш орнатылған жүк көліктерінен келер зиян орасан. Қалалар мен ауылдар қара түтінге көміліп, қоршаған орта ластанады. Германия үкіметі мұның климатқа да әсері барына сенімді. Бірақ немістер тығырықтан шығар тәсілді тапқандай, деп жазады CNN арнасының тілшісі Ивана Коттасова. Өткен аптада осы елдегі автобандардың бірінде ұзындығы 10 шақырымға созылған жүйе пайдалануға берілді. Осылайша жүк көліктері қажетті электр қуатын әуе кабельдерінен алады. Siemens компаниясы жасаған инновациялық жүйеге арнайы қондырғы орнатылған ауыр жүк көліктері қосыла алады. Электр желілері техниканың жылдамдығын сағатына 90 шақырымға дейін арттыруға мүмкіндік береді, деп жазады автор. Бұл көліктер гибридті жүйе бойынша да жұмыс істейді. Мысалы, электр сымдары тартылған жолдың арнайы бөліктеріне жеткенде көлік электр қозғалтқышын пайдалана алады. Ал жай жолға түскенде кәдімгі қозғалтқышын іске қосады. Көлікке орнатылған тетіктер әуе желілерінің қайсысы бос екендігін анықтап береді. HBO-дың әйгілі телехикаясы «Тақтар ойынының» соңғы маусымы қарсаңында америкалықтар балаларына осы фильм кейіпкерлерінің есімдерін беріп жатыр. Бұл туралы Business Insider жазады. Әлеуметтік сақтандыру әкімшілігінің ресми сайтындағы деректерге сүйенсек, былтыр қыздарға ең көп қойылған ат Кхалиси мен Ария екен. Ойдан шығарылған дотраки тіліндегі Кхалиси сөзі «патшайым» деген мағынаны білдіреді. Елдегі 560 сәбиге осындай ат берілсе, 2545 қыз баланың аты Ария Старктың құрметіне қойылған көрінеді.